Бұл еңбек жай сөзбен емес, іспен айқындалып жүр. Жоғары біліктілік, лайықты табыс. Еңбек елі. Бұл Қазақстанның барлық аймағындағы жүздеген кәсіп. Еңбек елі. Бұл біздің қоғамның негізін қалыптастыратын тұлғалардың еңбек көрінісі. Әрбір мамандық бұл өзіндік әлем. Біздің түсірілім топ әрқайсының өз тарихын көрсетеді. Бұл жұмысқа 2014-тің басында келдім. Бұл жұмысқа келместен бұрын әскерден шығып келдім. Әскерге келгеннен кейін осы жұмысқа тұрды. Ең бастысы бұл жерде қарулы күштер қатарынан өту керексің. Оның ішіне кіретін жаңағы военный билет дейді ғой, әскери билет. Сонда дұрыс характеристика, мінездемең дұрыс болу керек. Басында кірген кезде мен водитель инкассатор болып кірген. Жүргізуші инкассатор. Бұл жерде жұмыс тәртібі ауысымен таңертең 7-те осы банкте боламыз, Нұрбанкте. Инкассатор отделіне кіреміз. Карточка береді каждыйымызға. Карточкамен өткіземіз, қай уақытта жұмысқа келгенін белгілеп тұрады. Келеміз, инструктаж өткізеді бұл жерде, старший инкассатор. Сол инструктаж өтіп болғаннан кейін журналы бар, соған қол қоямыз. Одан кейін қараймыз, кім қандай маршрутқа шығады, кіммен шығады. Да, өте қатаң тұрды. Ең бастысы тәртіп. Тәртіп бұл жерде аут қоға болмады. Ешқай жаққа бір әр уақыт саналы. Өйткені таңертең халық банкке барады. Мысалы, кім кредит алады, кім депозиттен ашылады, кім үй алайын деп отыр, кім машина алайын деп отыр. Соның бәрін уақытында үлгереміз. Оның бәрін өтіп болған соң қару жарақ аламыз. Жаңағы бұрын жүрек каскамызды аламыз, машинеге отырамыз. И сол нөмірі болады банкоматтың. Қағазы болады, документы сонымен бойынша шығамыз. Бізбен бірге касса шығады, сосын служба безопасности, содан бір адам шығады. Әрине, жалғыз мен емес, бұл жерде бүкіл балалар сезінді. Бәрі жауапты. Бәріміз бір-бірімізге қарап жауаптымыз. Өйткені бір-бірімізден ауытқуы, мысалы, қарап отырасында, кім мысалы өзін бастайыз болмаса да жаңағындай ауырып тұрса да ауырып тұрсын ба не болды әкел мен отырамын бөлге солайын ауыстырып отырамыз. Қауіпсіздік ережелері біріншіден басталады өзіңнен. Денсаулыққа байланысты келесің тағартын, амунирование и оружие. Сосын машинеге отыруға байланысты есіктердің бәрін жауып отыру керексің. Содан басталады. Сосын точкаға жақындай бастаған кезде жан жағында қарап ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ па соны білу керексің. Бала кезімде мен полицейский болуды армандайтын қазіргі жол полиция қызметкері. Но әскерде болдым, жол полиция қызметкерін емес, патрульдік службада болдым, көрдім. Бірақ маған кейін ұнамай қалған соң өзім осы службаға келдім, инкассация службасына. Адамды адам еткен еңбек, сондықтан да ерінбей еңбек ету керек. Еңбек бізді бақытты алатын еңбек. Мысалы, отбасымызды асырау үшін де еңбек етіп жүрміз бәріміз. Өз өзімізді күнімізді көру үшін, күн жалғыз басылар өз күнін көру үшін. Еңбекті өте сүйеміз бәріміз бұл жерде.